Баршаларыңызға қайырлы күн. Менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен мен Айжан. Бүгін осындай дәмі тіл үйретін қуырдақ жасайтын боламыз. Бұл кәдімгі қуырдақтардан ерекше, себебі бұл қоян етінен жасалынған қуырдақ. Ең алдымен етімізді жақсылап жуып, бөлшектеп турап, тұз, осындай китайский приправа, бұрыш салып жақсылап араластыратын боламыз. Маринадтап. Содан соң осы етімізге соя тұздығын құйып жақсылап араластырамыз. Осы кезекте картобымызды, пиязымызды ашып дайындап алатын боламыз. Бұл дала қояны болған соң құрамында ешқандай май жоқ. Сол себепті қазанымызға бірінші құйрық май турап, аз ғана мөлшерде осылай салып алатын боламыз. Сосын осы құйрық майдың үстіне жаңағы маринадталған қоянымыздың етін салатын боламыз. Қоян еті өте дәруменге бай, тез қорытылатын астардың бірі. Құрамында ақуызы көп болған соң, бала тамақтануында болу қажет еттердің бірі. Себебі өте дәруменге бай, әрі тез сіңеді. Осылай міне бұқтырамыз. Қақпаған жауып қойып, әбден сөлі шыққанша жақсылап араластырып бұқтыратын боламыз. Бұл жас қоянның еті болғаннан кейін өте тез піседі. Осылай міне пиязымызды салып, және бетіне картобымызды салып, жақсылап араластырып, өз сөлінде өзі пісетіндей етіп, қақпаған жауып қоямыз. 40-45 минутта дайын болатын тағам. Осылай міне қақпаған жауып қойып қоямыз. Осылай 45 минутта дайын болды. Дәмі өте керемет. Сіздер де жасап көріңіздер. Тез әрі оңай тағамдардың бірі. Каналға тіркеліп лайк басып кеткен